барлығы мықты бола берсін. Не деген керемет күн. Ойыңыз барлығы. Гүлге толсын үйіміз енді. Бұл енді менің үй емес, Қайратымыздың үйі. Осыны алып қойып әйтеуір сосын кейін барып жаймен ремонт жасап жүргеніме қанша уақыт болды, уақыт жоқ деп мінекей папасының туған күніне тур сол күні бітірдік. Сіздерге рахмет, сол күнге дейін барлығын турлап берген, бала шағасы келеді деп асығып тапырлап тоймен жалғастырып осы үйдің ремонтын да бітіріп біздің Нұршаттың пердесін көрейік. Бұл енді Қайраттың Алматыдағы үйі. Алматыдағы үйі, мінекей жаңағы қандай мебель қойсаң да барлығына осылай несі келетін, түсі барлығына келе беретін, осылай әдемілеп тігіп берді. Заңғардың таңдауымен мебельдер алып осыған үйлестіріп осы перделерді тігіп берген біздің Нұршат. Мынау зақ, көкет зақ, бұл мынау лестницаның үстіндегі перде. Бұның енді матасы керемет енді. Сондай әдемі, жылы. Ал енді Қайраттың жатын бөлмесінің пердесін көрсетейін. Бұл жоғарыда барлығында жатын бөлмелер. Енді негізі осы пердеге сәйкестіріп алдық. Матасы сондай жұғымды, өзіміз ризамыз әйтеуір. Мына жақтың бәрі бізде терезе. Қайратының бала шағасының жатын бөлмесіндегі пердені көрсетейін. Бұл жерде де жаңағы барлығына келіп тұрғы кілемде. Енді разымын. Қазақ бөлмемізге де бәрін әдемі тігіп қойды. Бүкіл бөлмені. Ал жақсы күндерің өзің не айтасың? Өзің де менің оқырмандарыма бірдеңе айтып қой. Мен айтып жатырмын бағанадан бері, Нұршатқа сеніңіздер, өте жақсы адам деп. Енді өзі ұялыпты, кішкене ұялшақ. Бұрын эфирға көп шықпағандықтан, бірақ Нұршат деген сіңілім осы. Еңбекқор қыз. Ал бұл енді Қайратымыз бен Жұлдызымыздың отбасынан дастархан. Жұлдыз қарап қойсайшы. Бұл Нұриза, мына жаққа бар. Маған емес, негізі Жұлдызға жапқан дұрыс-ау. Шалғанда қайтадан бересіз ғой? Жоқ, Жұлдызға. Жұлдыз бір минут қара неге? Жеңгеңе. Ой, рахмет. Мінекей жаңағы 98-дегі Күлшапамыздың келіні бұл кісі Нұриза кезінде, ой, жас келіншек кезінде қызығатын медсестра еді. Не деген әдемілікті бұл кісі өзі. Айтпа старший медсестра болатын. 10 жыл жасаған дұрыс айтады. Қызығатын ек қой, кішкентай кезімізде. Не деген келіншектер. Ал ет келді, қазір палау береді енді. Астарыңыз дәмді болсын. Султаночку, пожалуйста, Масина, пожалуйста, Масина, потеряй меня, кусиненький. Ағаля сені көтерді Масина, ағаля сені опалап деді Масина, ағаля. Напилу, встань, дейді өзі. Встань, дейді өзі. Жөнім. Күнім ба, осы менің түнім ба, айым менің жалғызым, осы менің күнім ба. Жаным, күнім менің жаным. Қазір болып қалды. Ала тұр, қарай тұр. Чемодандарды мен неге кладовкаға қойсайын, сосын тамағына. Ой. Менің ең ұнатпайтыным ол чемодан жинау және чемоданды ақтарып ішіндегі заттарды орнына қою. Ең жек көретін, ең жақтырмайтын жұмыстарымның бірі. Десе де жинақ болдым, бастысы. Енді мына чемодандардың көзін бөлмемнен құртамын. Қазір аламын. Ауырнай. Жалпы, сіздер қазір не істеп жатсыздар? Уборкаларыңызды аяқтап қалдыңыздар ма? Удачи, қыздар. Кеш жарық достар, қалайсыздар?
Жапониядан келе салысымен енді Йокогама қаласына барып үлгермедім. Есесіне Астана қаласындағы Йокогама дөңгелектер дүкеніне келдім. Сан Астана деп аталатын Астана бойынша ресми дилерлер тек осында. Айтпақшы, акция бойынша қосымша ақпараттар қажет болатын болса, парақшасына кіріп көрсеңіз де болады. Мен қазір дөңгелектерімді ауыстырып жатырмын. Өйткені Астанада, извините, уже зима. Мен келсем, кәдімгі қыс болып тұр. Мен салатын дөңгелек ол шипы деп аталады. Липучкада бар, бірақ менің көлігіме только шипы керек. Таңдайық бірге. Дөңгелегімді ауыстырып бара жатырмын. Енді смело көшеде жүре аламын. Ең басында келген кезде біздің үйде ондай, мына жерде мынандай деп өзінің жаңағы шаңырағындағы дүниелердің бәрін сенің үйге қойғысы келеді да, есіктен кіріп төр менікі дейтіндер көп та. Түсіндің бе? Өзінің заңын қолданғысы келеді. Ол келген келіннің заңы ол жерде болмайды. Ол өмір бақи сол әулетте ол болып жатқан заңда оны келін бір күнде бұза алмайды. Ол келін бұзады рас, балалы шағалы болғанда. Ене адамның күні адаммен деген ене келінге қарайтын болады. Келін маған қандай көйлек кигізеткен, мына жаққа барған кезде жаңағы реттер ме екен деген сияқты күйеуі де сол әйеліне қарайды да. Ененің де күні, күйеуінің де күні балалы шағалы болғаннан кейін сол әйеліне қарайды, келінге қарайды ше. Жалпы әркім өзінің орнында болса, әркім өзінің орнында болса болған сияқты. Сол орнын білмей жатыр ғой. Енелер өзінің орнында болса, иә. Мысалға